О, жүрсің, қара. Ей, қаш, қаш! Е, міне, кукла тұр. Ух ты, мынау не? Ух ты, давай алып аламыз. Чувак, не бұл? Бәріне сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Ернат. Достар, бүгінгі видеода мынау «Балерина Капучино» деген ойынды ойнайтын боламыз. Короче, бұл хоррор ойын. Ну, давайте, кеттік, бастайық. Енді алда бізді не күтіп тұрғанын көреміз. Кеттік ал. Ал біз басталдық ойын. Ой, а, мынау телефонға арналған екен. Так что біз былай жүреміз. Мынандай жинау керек. Мына жоғарыда тұр ғой, 1-ден 21-ін жинау керек, соны жинау керек. Короче, кеттік ал. Достар, бізді, короче, мына «Балерина Капучино» таппай тұрған кезде жылдам, жылдам жинап тастайық. Кеттік ал, кеттік, кеттік, кеттік. Адам не деген ыңғайсыз, короче, қалай, қалай жүреді? Мына управлениесі өте қиын. О, жүрсің, қара. Ей, қаш, қаш! Сволочь. Это ойна. Так, кеттік. Бізде үшеу жиналды. Осылай жүре берейікші, короче. Мынау не вообще? О, хай, тығылады дейді. Тығылатын жер ма мынау? Сондай екен. Кеттік ал, біз басқа нелерді табайық. Мынандай үңгір бар екен. Үңгір, үңгір, үңгір. Енді ары қарай жүре берейік. Осылай қарай жүрген ыңғайлы. Ух ты, артынан қуып келе жатыр уже. А, жоқ. Е, міне, кукла тұр. Ух ты, мынау не? Ух ты, давай алып аламыз. Чувак, кеттік ал. Та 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 ай. Осылай жүреміз. Так, енді бізге былай қарай жүру керек ау деймін. Міне, мына жақтарда тұр. Так, все, кеттік, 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 кеттік. Мынау не вообще? Ол сені көріп тұр дейді. Мен сені көріп тұрмын дейді. Ой, жарайды, кеттік, кеттік, кеттік. Біз спрунки дауыс шыға ма? Шықпайды ғой мынаның дауысы. Ну, давайте жинап тастайық. Ух ты, мынау не вообще? Ах ты, мынаны атуға бола ма? И, атуға болады ғой мынаны. Әкел. Осымен атпаймыз ба, короче? Ух ты, жоғалып кетті мынау. Так, бізге табу керек, мына шприц табу керек. Шприцті табу керек. Мен мына жаққа келдім ғой вроде. Давай, кеттік былай қарай. Осылай қарай кеттік. А, келе жатыр ғой, жүгір, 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 жүгір. Қайда ол вообще? Артта келе жатыр. Жоқ, мен артқа қарай алмаймын. Жүгір. Бә. Ну все, давайте онда, достар, келесі неде жалғастырайық, келесі видеода жалғастырайық бұны ше. А то деген мына арбалет, арбалет бар. Короче, мына жақта қиын болып кетті. Мына управление қарасаңыздар, вообще біртүрлі, жаман. Если сіздер қаласаңыздар, астыға там комментарийға жазып кетіңіздер, что күшті, күшті, жалғастыр деп. Сонда бұны өлтіреміз. Ну все, короче, давайте.